Испания, Бельгия міне өте қызық ойын. Испания Лукаку ұрады. шайқақ келе жатыр ғой, көріп отырсыз. Ал достарымыз 750 миллионнан астам отыз пен жаңа қосылғандарға 50 мың бонусқа дейін сый беріп жатыр. Толығырақ бірінші бол Telegram арнасында. Испаниямен ойнаған командаларды мен аяймын. Өйткені допсыз алаңда жүгіру өте ыңғайсыз ғой негізі. Аналар доп бермейді ғой. Неғып бермейді олар? Жадный ма? Неғып бермейді олар? Жиннески тоқиды ғой. Не деген масқара, я. Вокзалда сататындар бар ғой. Саршағанда. Португалияның 1-2 көрегін 90 метр доп тимеді баяғына. Мүлдем доп берген жоқ қалдар. Жүре береді. Сонда неғып олар, неғып басқалар үйтіп ойнамайды сонда? Техника 16-лықтың ішінде 3-4 пас беріп жатыр ғой, я. Ойланып жүрмей іші. 1-1 шықса, Кеше біреуді қарайды ғой, жанынан келетқан біреу болса, соған тағы да біреу пас сұрамай ма екен деп. жоқ, мысалы енді қараңыз. Жүйеде, мен жүйе деген нәрсені жақсы көремін. Мысалы, Испанияның 80% ойыншысы бір топовый командада ойнамайды ғой негізі. қойыңыз. Жоқ, енді мысалы, Вильяреал орта қол командалар ғой, мысалы үшін. Баяна деген. Реал Сосьедад. Реал Сосьедад, сондай команданың ойыншысы. Севилья. Атлетико Бильбао деген сияқты команданың ойыншылары Қақпашысы. мысалы үшін. Кімде? Уильямс пе? Сол сияқты мысалы үшін. Бір-екі Барселонаның көрегі бар, 3-4 мысалы үшін. Бірақ аналардың ойына қарап жатсаң, сұмдық қой, иә. Сонда значит жүйе. Өткенде мына кісі айтып тастады оны осы жұмыс шоуда. Бірдей ойланады дейді барлығы. Действительно бірдей. Оның прессинг, мықты прессинг. Масқара анау. Топты ұстап, бүйтіп абатсаң уже жаңа кеп тұр ғой, ассалам алейкум. Бұл жерде мақұл ғой, Испанияны енді мойындап қойғанбыз ғой давно. Мына Бельгияны айтсаңшы, Бельгия. Сол, короче, бар ғой, топтан шыға алмай жатады ғой. Ол негізі анау Сенегалмен ойнады ма? Иә. Тұр еді ғой негізі. 2-0 еді ғой. Негізі өледі. Манчестер Юнайтедтің фанаттары. Сіз не деп ойлайсыз бұл жерде Испания? Испания тоқтатады еді, Бельгия қой бұл жетер осымен қайтыңдар деп. 1-0 қылса да ұтады ғой енді. Сіз де солай ойлайсыз ғой, Мен қазір мен ойланып жатырмын. аталарым бұлыңғыр болып тұр. Меніңше гол аз болатын сияқты. 2,5 менше. Неге десеңіз, Испания көп доп ұстайды да, Бельгия уже қорғанысқа жатудан басқа амал болмайды. Оның үстіне Куртуа. Оның үстінде Куртуа бар. Куртуа. Сол себепті гол аз болады, бірақ Испания өтеді деп ойлаймын ағай.